Тақтай төсек немесе кушетка, тақта, орындықша, кресло мен диван. Бұлардың бәрі жұмсақ жиһаздар. 30 жыл бұрын ғана үйге шетелден әкелінген жұмсақ жиһазды қою абырой саналса, қазір отандық бұйымдарды алу сәнді әрі тиімді. Қазақстанда дивандардың қалай жасалатынын дәл қазір айтып береміз. Оралдағы жиһаз фабрикасына қош келдіңіздер. Жұмсақ жиһазды шығару. Бұл жұмысы көп және бірнеше кезеңнен тұратын күрделі үрдіс. Алдымен бұйымның жұмыстық эскизі құрастырылып бекітіледі. Сосын жиһаз қаңқасының негізгі бөлшектері дайындалады. Олар қатты ағаш немесе оны алмастырушы ағаш жаңқалы тақта мен ағаш талшық тақтасы. Заманауи құрал жабдықтардың арқасында жиһаздардың өндірісі автоматтандырылған. Алдымен детальдар миллиметрлік дәлдікпен арнайы станоктарда кесіліп, кейін белгілі бір температурада кептіріледі. Кептіру кезеңі 3 сағаттан 8 сағатқа дейін созылады. Бұл қолданылып жатқан материалға байланысты. Ары қарай, панельдерде сәнді көрнектер ойылады. Жұмсақ жиһаздың ең айрықша үлгілері үшін 10-нан бастап 50-ге дейін алуан түрлі бөлшектер бар. Дайын бұйымдар құрастыруға жөнелтіледі. Бұл кезеңде детальдардың тоғысу дәлдігі, қажетті саңлаулардың болуы, өлшемдер мен құрамдаудың сәйкестігі маңызды. Қаңқасы жиналды, енді диван жұмсақ, әрі ыңғайлы және әдемі болу үшін оны қаптау қажет. Жұмсақ жиһаздың қаңқасы әдетте шере, араланған материал, бөрене, білте тақтайшадан тұрады. Кейде соңғысының орнына қаңқа торшасы қолданылады. Бұйым сүйір пішінді болу үшін қаңқаға поролонды желімдеу қажет. Айта кетсек, бұрын поролонның орнына жылқы қылы, қой жүні және құс қауырсыны пайдаланылған. Жиһаздың жұмсақ сұлбасы шығып жатқанда өзге цехта қаптау үшін мата мен бұрын құрастырылған сызба үлгі бойынша синтеп оны кесіліп жатады. Міне жиһаздың болашақ тісі қаптаушы осы болды. Қаптауыш теріден, мақпал, масаты, кілемнен жасалады. Яғни сапасы мен түсі тұтынушының қалауы және талғамына қарай анықталады. Ақырғы кезеңде жұмсақ жиһаз толық құрастырылады. Қаңқасы матамен қапталып, сәндік жағынан өңделеді. Қозғалмалы тетіктері де орнатылады. Міне, жаңа диван дайын. Сэндвич панель. Үш қабатты құрылымы бар. Қатты материалдың екі бетінен және олардың арасында жылытқыш қабатынан тұратын құрылыс материалы. Бір кездері құрылыс саласына енген осы қаңқа бүгінде Қазақстандағы көптеген нысандарды тұрғызуға қолданылып келеді. Келесі бағдарламада үш қабатты панельдердің қалай құрастырылатынын көрсетеміз.